Аль-Каида бүкіл әлемге қауіпті террорлық ұйым. Ол 1988 жылы Осама бен Ладен құрған. Негізгі мақсаты батыс елдеріне, әсіресе ақш-қа қарсы күрес жүргізу және ислам заңдарына негізделген мемлекеттер құру. Бірақ олардың әрекеттері бейбіт адамдарға зиян тигізеді. Бұл ислам дінінің қағидаларына қайшы. Ең ірі шабуылы 2001 жылы 11 қыркүйекте ақш-тағы теракт. Ұйым ұшақтарды ғимараттарға бағыттап 3000-ға жуық адамның өліміне себеп болды. Осама бен Ладен өлтірілгенімен ұйым әлі де қауіпті. Олар интернет арқылы өз идеяларын таратып, жастарды өздеріне тартуға тырысады. Абу Бакр аль-Бағдади және Ислам мемлекеті аль-Бағдади 2014 жылы ислам халифатын жариялап, радикалды үкімет құруға ұмтылды. Джебхат ан-Нусра Сириядағы азаматтық соғыс кезінде Аль-Каида ұйымының филиалы ретінде құрылған. Кейінірек ол атауын өзгертіп, Джебхат Фатх аш-Шам деп жариялап, Аль-Каидамен байланысын үзді, бірақ олардың әрекеттері де әлемге қауіптілікті арттырды. Қазақстан Республикасы жоғарғы сотының 2004 жылғы 15 қазандағы шешімі негізінде Аль-Каида ұйымына тыйым салынды. Бұл ұйым тек бір елге емес, бүкіл әлемге қауіп төндіреді. Сондықтан барлығымыз бейбіт өмірді сақтауға атсалысуымыз керек.